әбден лайықты жігіттеріміздің бірі мінекей бүгінгі 48 келіде алға шығып олып жар шоуына шығып бүгінгі байрақты бәсекен финалдық кезеңнің шымылдығын түріп бері мінекей Ернарға бұйырған екен ендеше қазір Ернардың алдында үлкен жауапкершілік пен міндет тұр сондықтан да қазір Ернар бүгінгі жекпе жекте қазақ жігіттеріне жол ашып, жеңіспен жол ашып береді деген сенімдеміз мінекей жеке бапкері Мырзағали Құланұлы қазір соңғы нұсқауларын айтып Ернардың арқасында міне рингтің ортасына қарай аттандырды. Қазір төрешінің бокс деген пәрменінен кейін бірнеше секундтан кейін боксымызды бастайтын боламыз. Мінекей алғашқы жұп 48 келі қызыл бұрышта Вишванат Суреш және көк бұрышта Yernar Karap, өзіміздің мекей семейдің жігіті Абай облысының намысын қорғайды. Ал қазір күллі қазақтың намысын жыртып міне алға шығып болып шығып отыр қазір финалдық бәсекеде. Енді бұл жерде Вишванаттың дене бітімі шымыр, өте жылдам боксшы екенін білеміз. Жалпы осы финалға шығар жолында бірнеше қарсыластарды қапы қалдырған. Әрине Ернар Қарапқа бұл қарсылас оңай болады деп айта алмаймыз. Алайда Ернар өз бөгелгенінен жаңылмай шаршы алаң төрінде мінекей өзге де командаластарына жеңісті жолды бастап беретіне сенеміз. Мінекей тамаша соққысы құлаш табырғана құлақ шекеден әдемі тиген жай бар. Осындай соққылар әрине қарсыластың мысын басып сабасына түсіретіні секілді, оның үстіне қосымша күш ретінде жанкүйерлерінде қолдауы өте жақсы екенін және жарқын жарқын дауыстары естіліп жатыр. Сондай ақ бұл жерде Қазақстан бокс федерациясының президенті Шахмұрат Мүтәліп мырза да қазір кезде жастардың осы жекпе жектеріне қарап кешеден бері енді кеше жастарға және бүгін 22 жасқа дейінгі боксшылардың жекпе жегін өзі жіті бағалап қарап және киім ауыстыру бөлмесіне кіріп жігіттерді бір арқасынан қағып қойғаны бар. Әрине бұл да бір қосымша күш және де дәл осы осындай басшылықтың қолдауынан кейін әрине біздің жігіттеріміз алтын алатын жолда тайсалмасы анық. Қазір мінекей шаршы алаң төрінде Ернардың ерекше бір нағыз бір финалға ден қойып алтынға мақсат қойғаны көрініп тұр. Қарсыласы атылған тұста бір екі соққысы мінекей тамаша өтіп жатыр. Енді бұл жерде Мырзағали Айтшановтың ойна ойна деген дауысы шығып жатыр. Тырысудың қажеті жоқ, өте жеңіл өткізіп барлығын дұрыс орындаса жеткілікті. Ал енді бірінші раундында аяқталатын уақытында жақындады. Қазір енді екінші раундта осы бір Ернардың келесі жасайтын әдістері, пәрмендері қалай, оны енді Мырзағали Құланұлы және бапкерлік құрам осы екінші раундтың басында жақсылап тұрып құлағына құятын болады. Ернардың әзірге жаман емес, бірақ десе де бұл жерде Ернардың екі соққысы өтсе Вишванаттың бір соққысы да өтіп жалпы соққы алмасып жатыр. Бір сөзбен айтқанда өкінішке қарай есеп 4-1, есеп Вишванаттың пайдасына шешілген екен. Бұл жерде Біріккен Араб Әмірлігінің төрешісі Ернардың жеңісін мойындап қалғандары қарсылас жағына қарай бұрған екен. Енді бұл бір жағынан өте жақсы, себебі кеше де Сабырхан Төрехан, дәлірек айтсақ Төрехан Сабырхан осы финалдық бәсекеде өзбекстандық боксшымен шыққан кезде бірінші раундта жеңілген. Екінші раундта әрине біздің бапкерлер нұсқаулығын беріп қалай қимылдау керек, қалай әрекет ету керек барлығын жіті түсіндіріп екінші үшінші раундта керемет өнер көрсеткен еді. Тіпті екінші раундта бір емес бірнеше рет
нокдаунға жіберіп, есе башқа сәттерде болды. Бұл жерде де шарасына ұсынған боксшы, енді жеңілгенін мойындап, былайша айтқан кезде ештеңе істей алмады. Қазір енді Ернарға дәл сондай нұсқаулық айтып, және шашалаң төріне қамшылап шығарды деген ойдамыз. Берсе қолына, бермесе жолына деп, қазір енді барынша тартып алу жолын қарастыру керек. Өте жақсы мінекей көрдіңіздер. Жүйелі шабуылы әттеген жеріне жетіп жатыр. Ал Вишварат қашанға қашып жүреді екен. Не Ернар, Ернар деп айғайлаған Билайн аренаның қолдауы қазір Ернарға бір ерекше күш беретін, жігер беретін, рух сыйлайтын анық. Қазір әзірге Суреш, тамаша, міне Ернардың болса сол қолынан сенім артайық. Жалпы бірінші раундтан бері қарасаңыздар, міне Сурешке ұпай да беретіндей бір тұстарын көп байқамаған еді. Дегенмен төрешілер енді Сурештің алғаш раундта көрсеткен өнері ұнаған екен. Төрешілерге ал енді қазір Ернар тағы да бір мәрте міне ойнатқызбау керек. Дәл солай міне алдыңғы қолмен соққы сермей отырып, мінекей қазір сол қолмен жойқын соққы бағыттап отыр. Қазір Сурештің егер сенің қарасаңыздар бокс дейсі, онда дәл бір әлемдік жаңғы кәсіпқой деңгейде жүрген боксшылардың қатты еліктейтін көріп отырмыз. Өзін еркін ұстап ары-берлі қимылдап жатыр. Ал біздің Ернар болса дәл соққысымен 3-1-дей сол қолымен соққы өткізе алды. Қазір міне іштен, негізі іштен ұру керек. Сурештің мінекей қолы тек алға ғана қимылдай беретін көрді. Екі қолымен де ашылып қалады қазір. Екі қолымен де шабуылға шыққан кезде міне іші ашық жатыр. Ернар да байқап үлгерген секілді. Дәл солай, міне осылай сол қолымен мына сәттерде қазір Ернар тағы бір соққы өзіне дарытып алды. Негізі Сурештің сәл Ернар қарағанда міне қолды аузын сәл бойшаң соған лайықты түрде қазір Ернар жақын, жақын жұдырыққа суға тарту керек. Өйткені қазір Суреш алыстан тұрып неге қолының ұзындығын пайдаланып соққы уақыттап көрді. Көрейік қазір Ернардың негізі біз санап отырған кезде міне Ернар 6-1-дей дәл соққыны өткізген еді. Бұл қалай болды қазір түсініксіз. Суреш айтты ғой, қолы ұзын, қорғана жүріп соққы уақыттап жатыр. Дегенмен дөп тиіп жатыр деп айту қиын. Біз дәл төрешілер көріп отырған жерден біз де қарап отырмыз. Бірақ қазір ұпай үнді боксшысына қарай ауып отыр. Енді қазір Ернарға өте қиын болады. Нокдаун алмаса немесе бір техникалық нокаутпен жекпесе қазір 5-0 деген ұпайдың өзін алып жатқан күннің өзінде қазір өте қиын болады. Құрметті көрермендер, түсініксіз барын салып жатыр қазір Ернар. Соққы санауға көштік еріксіз төрешілердің осындай іс әрекетінен кейін. Last round, song round. Не, аяқпен де қимылдауға, жалпы екі қолмен де әдемі қимылдай алады Ернар. Міне екі ұпайды қазір екі раундтың қорытындысын жазып алды. Өз еншісіне енді қазір осылай қаша жүріп ұзын қолдармен қорғаныста жүретін болады. Негізі міне осы жерде тағы бір ескертіп алып отыр ғой Суреш. Негізі дұрыс ден қойып қарайтын болсақ осы финалдық кезеңге дейін бір аңғарғанымыз. Міне тамаша қазір алдын қолмен алдау сұратып қарып сол қолмен соқ өткізді Ернар. Негізі байқағанымыз осы үнді боксшылары көбінесе қолғаптың ішімен ұрып жүреді. Өткенде таманына тіпті сол ескертуден екі ұпайын шегерген болатын.
қазір сол үрдісті Сурештен де байқап отырмыз. Ол ұзын жолатпа жүр. Міне, бойдың бір ұзындығы бокста осындай кезде жақсы бір әсерін береді. Тағы да міне қазір қолғаптың ішімен ұрып жіберген екен. Ернарға қазір барын салу керек міне. Нокдаунды ашуға болады деп бір айтпай қояйық алдамдыра. Дегенмен 5-0 деген ұпайды алуға толығымен болады. Өйткені қазір қорғаныста қаша жүріп тек күтіп алумен ғана айналса, Ернардың соққыларын Суреш дәл сол сәттерде қазір міне бағанадан айтып отырмыз ғой. Суреш соққы жалпы жұмсаған кезде қарсыласқа қарай барлық іші барлығы ашылып қалады міне. Сол қапталда толық ашық жатады сол кезде. Міне. Ернар бағандай білді қазір. Тағы міне іштен тағы да Ернар көріп жүр міне сол сол қапталдан бір көру керек. Қашады енді қарт Сүреш басқа тындыратын ештеңесі жоқ қазір. Екі раунд алды көріп тұр бапкерлердің нұсқауы да сол қазір оның үстіне өте тың жүр қазір ай ай мына жерде Сүрештің алдын қолынан абайлау керек. Міне Ернар да барынша қазір тырысып соққы бағыттап жатыр. Негізі екінші раундта қымбатты көрермендер сіздер де қайталап артқа қарай айландырып YouTube-тың форматындағы сай айландырып көрсеңіздер егер екінші раундта Ернардың басымдығын көруге болады. Негізі соққысын қараңыздар дөп тиген соққыларын санаңыздар соның барлығын есептеп бірінші нөмірмен қимылдап жатыр Суреш. Бірінші раундта алғаннан кейін міне қорғанысқа ғана ден қойып тек қана Ернардың соққыларын күтіп алумен ғана айналысып жатыр. Дегенмен көрейік қазір үшінші раундта барын салды Ернар. Дегенмен екі Суреш екінші раундта енді біраз келіспейтін тұстар бар шыны керек. Бірінші раунд енді толығымен ол кезде де 4-1 деп айтуға аузым бармайды негізі. Егер 5-0 деп төрешілер сондай ұпай қойып жатса онда амалсыздан бір келісуге болатын еді. Ал мұндай сәттерде әрине төрешіге сұрақ көп. Үнді боксының жалпы стилі форматы сол бір физикаға сенім артып алғашқы раундтан бастап соққы бақтан отырады. Қошемет білдіріп Сурешке құттықтап жатыр әрине. Енді жеңіліске қимайсың өз балаңды дейді. Сондықтан да қазір Суреш Азия чемпионы атанып отыр. Ал Ернарымыз күміспен күтелді. Ол да жаман емес. Бұл жерге жете алмай қалғандар да бар шыны керек. Түсініксіз енді. Үшінші